Саламатсыздар құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бөлшек сандарды салыстыру. Бөлшек жазайық кез келген. Бөлімдері бірдей болсын, 4-тен 3 пен 4-тен 1-ді салыстырайық. Енді біз бір затты 4 бөлікке бөліп, оның 3 бөлігін алсақ, немесе сол затты 4-ке бөліп, 1 бөлігін алсақ, қай жағы үлкен болады? Иә, 3 жағы үлкен болады. Дұрыс па? 3 бөлік 1 бөліктен көптеу. Демек 4-тен 3 жағы үлкен болады. Сонымен егер бізде бөлімдері бірдей болса, қай жағын алым үлкен, сол үлкен болады. Тағы бір мысал жазып көрейік. 5-тен 3 мен 5-тен 2. Мұнда да түсінікті, 5-тен 3 жағы үлкен болады. Тағы бір мысал жазайық. 7-ден 4, 7-ден 6. Мұнда енді 7-ден 6 жағы үлкен болады екен. Бөлімдері бірдей, 6 үлкен, демек 7-ден 6 үлкен болады. Енді алымдарын бірдей алайық. Мұнда 5 болсын, мұнда 7 болсын. Енді ойланайық. Бір затты 5-ке бөліп 3 бөлігін алсақ, дәл сол затты 7-ге бөліп 3 бөлігін алсақ, қайсысы көп деп болады? 5-тен 3 көп деп болады, өйткені үлкен деп болады, дұрыс па? 5 бөлікке бөлінгеннен кейін үлкен деп болады бөліктер, 3 бөлік. Ал мына 3 бөлік кішілеу болады. Демек бізде 5-тен 3 жағы үлкен болады. Сонымен алымдары бірдей бөлшектерді салыстырғанда қайсының бөлімі кіші, сол саны үлкен болады. Тағы бір мысал жазып көрейік. 4 деп қояйық, 4 деп қояйық. Мұнда 9 дейік, мұнда 11 дейік. Мұнда енді түсінікті. 9 кіші, демек 9-дан 4 үлкен болады. Енді бөлімдер әртүрлі бөлшек жазайық. Мысалы 4-тен 3 және 7-тен 4. Енді мына жерде айту, кесіп айту қиын, қайсысы үлкен екен. Бұнда біз бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, ортақ бөлімге келтірсек болады. Ол үшін 7 мен 4-тің ең кіші ортақ еселігін тауып, ортақ бөлімге келтірген дұрыс. Ең кіші ортақ еселік 4 пен 7. Өзара жайсан, екеуін көбейтіндісі болады. 4 көбейту 7, 28 ең кіші ортақ еселік. Енді 4-тен 3-ті 28 шығу үшін бөлшек негізгі қасиетін пайдаланып, 7-ге көбейтсек болады. 4-ті 7-ге көбейтем, 28 болады. 3-ті де 7-ге көбейтем. 28-ден 21. Енді келесі санымыз 7-тен 4-ті де бөлім 28 болатын бөлшек түріне келтірейік. 7-ні 4-ке көбейтуім керек 28 шығу үшін, 4-ті де демек 4-ке көбейтем. 28-ден 16 болады. Енді осы екі санды салыстырайын. 28-ден 21, 28-ден 16. 21 жағы үлкен екені көрініп тұр. Демек 28-ден 21-іміз бізде 4-тен 3-ке тең болған, 28-ден 16-іміз 7-тен 4-ке. Демек 4-тен 3 жағы үлкен болады. Осылай бөлімдер әртүрлі бөлшектерді ортақ бөлімге келтіріп салыстыруға болады. Тағы бір мысал қарастырайық. 7-ден 5 дейік және 21-ден 11 дейік. Енді мына жерде ең кіші ортақ еселік 21 екені көрініп тұр. Ең кіші ортақ еселігі 21. 21-дің өзі болады ең кіші ортақ. Өйткені 21 7-ге бөлінеді және өзіне де бөлінеді. Енді ортақ бөлімге келтірейік. Тек қана 7-тен 5-ті 21 болатын бөлшек түріне келтірсек болады. 7-тен 5 алымда бөлімде 3-ке көбейтеміз. 5-ті де 3-ке көбейтеміз. Және мына 3-ті толықтауыш көбейткіш деп атаймыз. 5 үшін 15, 7 үшін 21. Енді мына жерде 7-тен 5-іміз 21-ден 15-ке тең болды, мынау 21-ден 11. Демек 7-тен 5 жағы үлкен болады. Енді натурал санды бөлшекпен салыстыруды қарастырайық. Мысалға 1-ді кез келген бөлшекпен салыстырайық. Мысалы 19-дан 13 дейік. 1 кез келген жай бөлшектен үлкен болады.
Өйткені бұл бір бүтін, ал мынау қандай да бір затты 19-ға бөліп 13 бөлігіне ақын сол зат. Демек кез келген аты алсаң, жай санның кез келгеннен үлкен болады. Мысалы, керс 27-тен 19 десек, мынақта 3 десек, 3 үлкен болады. Бір дестен 3 үлкен деп жазамыз. Тағы қандай жағдайлар болуы мүмкін? Енді аралас сандар болсын, мысалы, 2 бүтін 4-тен 3 дейік мысалға. Және 2 бүтін 7-тен 4 дейік. Най, бүтін бөліктер тең, демек салыстырудың қажеті жоқ бүтін бөлігін. Енді мына 4-тен 3 мына 7-тен 4 бөлшек бөлігін салыстырамыз. 4-тен 3 үлкен бе, 7-тен 4 үлкен бе? Жаңа мен таптық, 4-тен 3 үлкен болды. Демек 2 бүтін 4-тен 3 жағы үлкен болады. Және тағы бір мысал қарастырайық. 17 бүтін 6-дан 5 17 бүтін 7'den 5 дейік. Мұнда да бүтін бөліктер бірдей, 6-мен 5 пен 7-ден 5 салыстырамыз. Жаңа айттық. Алымдар бірдей болса, қайсысының бөлімі кішісі ол үлкен болады. Демек, мынау жағы үлкен болады. Енді бүтін бөліктер әртүрлі сандарды салыстырайық. 3 бүтін 2-ден 1 мен 4 бүтін 3-ден 1-ді салыстырайық. Бұндай жағдайда 4 бүтін бүтін бөлігін бірінші салыстырамыз, 4 үлкен, демек бір дестен бөлшек бөлігін салыстырмай 4 бүтін 3-тен 1-ді үлкен деп жазсақ болады. Тағы мысал қарастырайық. 3 бүтін 17-тен 6 5 бүтін 18-ден 17-тік. Мұнда да бір дестеміз бүтін бөлігін салыстырамыз да. 5 бүтін 18-ден 7-ні үлкен дейміз. Я, құрметті оқушылар, осылай біз бөлшек сандарды салыстырамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.